кеткен жоқсың ба кезінде шайын қоюға, тамағын істеуге? Просто каникулға қыдыруға бардың ба бір аптаға? Осы байға шығатын кезде не қыл дедіңдер? Ойбай, сүйеміз, күйеміз, тимесек өлеміз дедіңдер. Енді шай ішпейді деп ойладым әлде олар? Қарамайсың ба онда? Шай ішпейтін ал онда. Рахат отырасың бетіне қарап. Айтшы шешесі болып. Құрсын, айғайламашы қызға. Келген екен, кел. Жүр, кел, отыр. Күміс тойымыз тойлап, шайымыз ішіп отпаймыз, әлде мені айғайлайсың? Айт ана қызға. Кетсін бар. Айт, кетсін, келмесін мұны. Келе ме? Күйеу баламен келсін. Сол. Мен елге қара бет қылып, не үшін келіп отыр? Айтайын бұл мен саған. Құрсын, естіп тұр ғой. Айтып тұр ғой мен саған. Қызым, әкең айтып жатыр, күйеу баламен неге үйге келмей шай ішіп кетсін да тамақ. Естіп тұрмын ғой мен мына жерде. Өтірік қоса бермеші осы. Байқамай қалдым. Бармаймын деймін онда, осында өз үйімде қалам. Мынау сенің үйің емес. Сол. Сен осы үйден кеттің бе енді, сол үйдің қызысың. Сол ғой. Сол үйдің отымен кіріп, күлімен шығасың енді. Сол ғой. Біз сені соған тәрбиеледік па? Бүкіл елге қара бет қылып. Келін кеткен анау. Сен қайтып келдің бүгін. Енді отырайын қартайған шағында бүкіл елге қара бет болып. Сол ғой, гол ғой демей, түсіндің ба? Бар, кет бар ана, қызды апарып тастады, келінді алып кел. Ой, бармаймын мен қазір туда обратно такси шақырамын да, Сымбат үйінен түсіп қаласың, біздің қатынды кері отырғызып жібересің. Есірай, не қылып тұрсың сен? Бармаймын. Өй, жаным, күйеу балам, сүйеу балам кірді де келді. Жаппи жинағаннан айтады ғой анау, кімді айтсаң сол келеді дей ма міне? Қойшы, кірді де келді. Өтірік құрастыра бермеші. Кімді айтсаң сол келеді деген несі? Ей, Жапжан аға, күйеу балам туралы айттым, кірді де келді. Давай онда Путин туралы айтайық, Путин кіріп келер. Қойшы. Путин деген не? Кетші былай, кетші былай. Әшейін сөзінің реті ғой. Кетші былай, жағаласып. Сен қош келіп жатсың. Маған әуре болып бүйтіп көре алып қалсын, неге өйтіп? Мынаның басынан бір тебетін екен, кетші былай. Кетшейші былай. Понятиесі жоқ. Маған деп ойлап қалдым. Не істесін сені гүл? Сені көрсе гүлдің өзі қашып кететін шығар. Шешесі ұқсап неғып тұр? Баршайшы. Баршайшы. Бола ма сені? Енді саған айқаладым, ұрыстым. Кешіріп қой енді.